Сәлеметсіз бе, достар? Менің атым Майданова Данея. Достар, мен балабақшадан шықтым. Бүгін достар, осындай жұмыс жасадық. Қазір күз мезгілі. Жапырақтар сарғайып түседі. Қазір мен үйге келдім. Достар, даладан келгенде қолды жуу керек. Ой, қандай керемет, жаным! Не салғансыңдар бүгін? Ағаштан жабыстырғанбыз и сурет салғанбыз. Мына су бойынша әңгіме айтып берші. Мынау не? Ағаш. Ағашта не бар? Балабақшадағы үйренген тақпағыңды маған айтып берші. Кішкентай баламыз, бақшаға біз барамыз, ұқсамайды ешкімге, ағашымыз тарамыз. Ортаның етегі бүгін көрсетемін, бір бақытты баламыз, өмірі етегі, оқып көріп үйреніп, жалықпаймыз, талмаймыз, бүгінгі ертемен сұраймыз. Керемет! Балабақшада сендерді үйретеді, иә? Иә. Жыл мезгілдерін үйретеді ғой? Иә. Қазір жылдың қай мезгілі? Күз. Күз мезгілі, жарайсың. Тағы қандай жыл мезгілдерін білесің? Қыс. Қыс, сосын? Күз. Күз, дұрыс. Жаз. Жаз, дұрыс айтасың, сосын? Көк? Көктем. Көктем, жарайсың. Мынау не? Аю. Аю. Аю қайда өмір сүреді? Орманда. Орманда өмір сүреді, жарайсың. Аю үй жануары ма, әлде жабайы жануар ма? Жабайы. Жабайы жануар, ақылдым сол. Данеля, үй жануарына не жатады, білесің ба? Айта ғой. Қасқыр. Енді біз екеуміз қазір санамақ жасаймыз, иә? Қанеки, алақаныңды ашшы. Бас бармақ. Бас бармақ. Биди. Балан үйрек. Барайық. Ортан терек. Ортан терек. Шылдыр шүмек, кішкене бөбек, иә? Иә. Жарайсың. Әже деген маған мынандай котлет дайындап қойды. И мынандай макарон дайындап қойды. И мен оны жеймін. Қазір дәмді болады ма деп қоямын. Бата суасын биік, үстем болсын биік. Басқа байық теңге салық, аумин. Молодец. Астан дәмді болсын. Алма жақты ғой. Өте дәмді. Кеші осылай өтті. Қайырлы түн, достар.